Дәл осы Сирияда Ирак пен Левант ланкестік тобына қарсы күресіп жүрген күрт жауынгерлерінің 45% әйелдер. Арулар әзірге содырларға шабуыл жасамаса да қорғану шараларына белсенді қатысуда. Өз еркімен қолына қару алған қыз келіншектер мұндағы басты мақсат тек ланкестерге төтеп беру ғана емес, сондай-ақ әскерге деген жаңа көзқарасты қалыптастыру дейді. Мынау Эль-Хасика провинциясындағы жаттығу базасы. Мұндағы күрт қыздар тамақ әзірлеп, тазалық жүргізіп қана қоймай, қару ұстап оқ атады. Сөйтіп өзімен бірге өзгелерді қорғаудың қыр-сырын меңгеріп жүр. Өйткені олар қаншама уақыт бойы содырлардан жапа шегіп келеді. Оның үстіне психологиялық фактор тағы бар. Өйткені экстремистер арасында әйелдің қолынан қаза тапқан жауынгер жұмаққа бармайды деген сенім бар. Елімізге ланкестерден қатты қауіп төніп тұр. Алайда қыздарымыз жақындарын, ел тұрғындарын барынша қорғап қалуға дайын, ерлерден кем емес. Ең бастысы көп жаттығу керек. Өзін өзі қорғайтын әйелдер жасағы осыдан 4 жыл бұрын құрылған. Аз уақыт болса да ауыз толтырып айтарлық жетістіктері жеткілікті. Мәселен, 2014 жылдың тамызында қару асынған әйелдер Синджар тауында мыңдаған адамды содырлардан азат еткен еді. Кабани үшін шайқаста да олардың үлесі аз болған жоқ. Бізді әдетте бақылау өткізу бекеттеріне шекараны күзетуге жібереді. Арамызда ұрыс алаңдарына аттанып жатқан қыздар бар. Жау шапқанда біз қорғаныстың екінші шебін қамтамасыз етеміз. Кейде балалар мен қарттарды қорғау үшін үшінші шепте де тұрамыз. Қазір бұл жасақтың құрамында 10 мыңдай ару бар. Былтыр Сирия әйелдерінің одағы батальон құруға ниетті екенін жеткізген болатын. Осылайша елде қолына қару алып ланкестерге қарсы соғысуға әзір арулар саны күннен күнге артып келеді. Жұлдыз Атагелдиева, Әсет Толыбаев, 24 KZ.